Тұрар Рысқұлов ауданында кәсібін бастап, нәсібін тауып отырған азаматтардың қатары артып келеді. Әсіресе, іс бастаған жастардың саны көп. Олар мемлекет берген мүмкіндікті тиімді пайдаланып, қазір табысқа кенеруде. Толықырақ ауданның тыныс-тіршілігімен танысып қайтқан әріптесім Аят Асқарбекұлы тарқатсын. Бұл аудан тұрғыны Нұрлан Қауымбаевтың ашқан сауда орталығы. Ішінде тұрғындар үшін қажеттінің бәрі бар. Әрі сауда нысандарынан кем емес. Жұртшылық қалағанын таңдап, саудасын жасай алады. Бағасы тұрақты, әрі бақылауда. Осы ғимаратты жаңа жиналында сатып алдым. Содан күрделі жөндеуден өткізіп, осы халыққа қызмет көрсету үшін, осы халықтың игілігіне осындай үлкен сауда орталығын ашып отырмыз. Сауда орны негізі екі бөлімнен тұрады. Бірінші азық-түлік бөлімі и кеңсе тауарлары, шаруашылық заттары. Барлық бағаны енді бәрін жүйелі қылып қойдық. Сол бағаны ұстаймыз деген ойдамыз енді. Сауда орталығынан біздің аймақтан шығатын өнімдерді де табуға болады. Бұл қуантарлық іс. Ал жергілікті тұрғындар базарға сабылмай, сауда үйінен барлығын табаламыз дейді. Аудан тұрғындары, жалпы аудан адамдары біз өте ырзамыз, себебі осы супермаркет, нағыз қаладағыдай супермаркет, біз ойымыздағын аламыз, ойымыздағын табамыз. Мен мына Қаракемерден келдім, базарға маған барудың керегі жоқ, себебі базар бағасының сәл болса да төмен, ыңғайлы, жайлы. Әдемі. Ал Қуаныш Тәжеев түйетауға сырап пайдаға кенеліп отыр. Ол бастау бизнес жобасы аясында несие алып, қыс шаруашылығын дамытуға бет бұрған. Бастамасы жаман емес. Бүгінде ауыл азаматының түйетауықтарына жұрт арасында сұраныс артқан. Жұмыртқасын өзім бастырып шығарам. Былай бір ай, екі ай балапан кезінде ауылдың балаларына сатып атым. 1300, 1500-нан 1,5 айлықтарын. Өзім өсірем, көбейтем көктем кезінде. Ал жауапты сала мамандары биылғы жылы кәсіпке бет бұрған ауыл азаматтарының күрт өскенін айтады. Олар шағын және орта бизнеспен айналысуды жөн көріп, мамандардың көмегіне жүгінген. Бастау бизнес жобасы бойынша жалпы 224 адам оқу тамамдаған болатын. Оның ішінде 77 адамы жалпы 238 миллион теңгеге жеңілдетілген несие және де грант иегері болған болатын. Ал жас кәсіпкер жобасы бойынша жалпы 70 адам оқу тамамдап, оның ішінде 22 адамы жалпы 19 миллион теңгеге жеңілдетілген несие алып және грант алып өз кәсібін бастауға себепкер болады. Қанат Әбдірайымов болса, табыстың көзін мал бордақылау кешенінен тапқан. Шаруа қазір кешенде малды әбден семіртіп, баптап байлау үстінде. Жеке кәсіпкердің ендігі мақсаты мол өнім алып, экспортты еңсеру. Азда көпті көмегін алып атырмыз. Техникаларымыз жаңалатып атырмыз. Бұл жұмыс өте қиын жұмысты. Бұған шыдайтын адам өте аз. Барымызша қолымыздан келгенше жұмыс істеуге тырысып жатырмыз. Тұрар Рысқұлов ауданындағы іс бастаған азаматтардың жұмысы осылайша алға басып келеді. Ең бастысы, олар ауданның жан-жақты дамуы үшін білек сыбана еңбек етуге ниетті. Ал нәтижелі кәсіп бастаймын деген азаматтарға мамандар бағыт-бағдар беріп, қаржылай қолдау көрсетуге дайынбыз деп отыр. Тек тұрғындар ниет білдіріп, ұсыныс берсе болғаны. Аят Асқарбекұлы, Азат Байтемір, Олжан Талас қызы, 77 News, Тұрар Рысқұлов ауданынан.